Әз Наурыздың мемлекеттік мейрам болып белгіленуі, оны бүкіл халық болып 5 күн тойлауымыз тәуелсіздіктің тәбәрігі. Ұлыстың ұлы күні қазір әрбір қазақстандық үшін ұлық мереке. Қарағандыдағы Әзімбековтер әулеті жаңару күнін ерекше қарсы алады. Жыл сайын бір атаның 100-ден астам ұрпағы бір шаңырақ астына жиналып, мерекені барлық сән салтанатымен атап өтеді. Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Ұлыстың ұлы күні жыл өткен сайын жалпы халықтық мерекеге айналып келеді. Әзімбектер әулетінде өткен ұлан асыр той соның дәлелі. Бір атаның 7 баласынан өрбіген ұрпақ ұлық мерекеде бас қосты. Жиналып қана қоймай, әулеттің үлкендері жастарға Наурыз мерекесінің мән мағынасын түсіндіріп, атадан балаға мирас болған салт дәстүрлерімізді насихаттады. Бұрын халқымыз Наурызды тойлап келген ғой. Содан Совет үкіметі құрылғаннан кейін бұл тойды аса атап өткен жоқ. Қазір міне үлкен тойға айналдырып жатырмыз. Наурызды өзіміздің төл мерекеміз деп көпшілік халықтың да, балалардың да, бәрінің де бет бұрысына мен өзім риза боламын. Әуелі Наурыз көжеден ауыз тиген ата әжелеріміз жастарға батасын беріп, шашу шашса, өнерлі өрендер ән мен жырдың тиегін ағытты. Келіндер сайысы кештің көркін кіргізді. Дүйім жұрттың алдында 7 келін өз шеберліктерін көрсетті. Ал жігіттер жағы арқан тартып кір көтерсе, балалар асыға тудан кім мықтыны анықтады. Бұл күні тұсаукесер рәсімі де барлық жөн жоралғысымен өтті. Енді Әзімбековтер әулеті ұлық мейрамды дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіп, ұрпаққа берер ұлағатын арттырмақ. Алдағы жылдары ауылға барып, ақшаңқан үй тігіп, құрылтай өткізсек деген жоспарлары бар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.